Байқау мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту және абай шығармашылығын насихаттау арқылы қазақ мәдениетіне, тілі мен әдебиетіне деген өзге ұлт өкілдерінің ықыласын арттыру, қазақстандық рухани біліктілікті қуаттау, отансүйгіштік сезімді арттыру мақсатын көздейді. Абайтану ұйымы ұйымдастырып жатқан жылда дәстүрлі осы абай оқулары, қалалық абай оқуларын ұйымдастырудамыз. Бұл абай оқуларына қаладан жаңағы Қазгюа, Семей педколледжі және де Шәкәрім университеті 16-шы мектеп, көптеген мектептерден бізге қатысушылар келіп отыр. Барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Яғни біздің бүгінгі абай оқуларын өткізу мақсатымыз жастарды, жастар жылына орай жастарымызды тәрбиелеп, Абайдың жаңағы әрбір мақал мәтелімен, Абайдың өзі әр сөзінің өзі бір тәрбиеде жатыр ғой, сонымен тәрбиелегіміз келеді. Қай елдің болса да тәңірдей табынып, құдайдай мінәжат ететін келелер болады. Абайдың сөзі халқымыздың, ұлтымыздың ұраны. Абай алты алаштың иесі, қазақтың пайғамбары. Семей медицина университетінің ұйымдастырып отырған қалалық өлең сөздің патшасы сөз сарасатты байқауы жалпы білім беретін мектептерді, колледж, университет студенттер аралығын қамтып отыр. Біздің университетіміздің басшысы Ерсін Тұрсынханұлының басшылық етуімен бұл абай оқуларының бізде абай үйірмесі бар. Осы үйірменің нәтижесі ретінде біз осындай қалалық байқау сіздерге ұйымдастырып отырмыз. Жалпы байқаудың алға қойған талабы абай шығармаларын мәнерлеп жатқа айту, нақышына келтіре орындау, қатысушының өз шығармашылығын көрсете білу. Рухани жаңғыруды дәріптеуді мақсат тұтқан әдеби кештің әділқазылар құрамында семейіміздің атын алты алашқа паш етіп жүрген әдебиеттің үздік тарландары, мәдениет майталмандары. 16-30 жас аралығындағы студенттері және оқушыларының арасында қалалық деңгейдегі абай оқулары өтіп жатыр. Бұл шараның енді Абайдың шығармашылығына ең біріншіден оның Абайдың әндеріне, Абайдың қара сөздері, өлеңдері және қатысушылардың жеке шығармашылығына қарай жеке-жеке жанрда жеке-жеке бағаланады. Бұл шараның жастарға, жалпы оқушыларға біздің рухани өмірімізге беретін үлесі мен азығы өте мол деп есептейміз. Себебі Абайдың мұрасы бүкіл қазаққа ортақ және оны жастардың бойына сіңіру біз үшін үлкен мақсаттардың бірі деп есептейміз. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында және де биылғы жарияланған жастар жылы аясында өткізіліп жатқан сүбелі шаралардың бірі деп есептеймін. Өнердің жүзден жүйрігін, мыңнан тұлпарын анықтайтын байқау өз мәресінде қатысушыларды, жеңімпаздарды алғыс хаттар мен мадақтау қағаздары мен марапаттады. Айнұр Серікқызы, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК алтарнасы.